Керек, проблеманың барлығы келіп кетеді, бірақ отношения, айтылған сөздер жүректе қалып қояды. Сол үшін бір бірлеріңізді түсінуге тырысыңыздар. Проблеманың барлығы өткінші, келіп кетеді, ал жүректегі сөздер қалып қояды. Сол үшін назарларыңызды проблемаға емес, назарларыңызды махаббатын күшейтуге, бір бірін жақсы көруге, соған жұмыс жасаңыздар. Сіздер назарларыңызды проблемадан алып тастап, назарларыңызды бір бірін жақсы көруге деген, отношенияны мықтырақ етуге жұмсасаңыздар, сіздерде махаббат энергиясы көбейіп, бақыттық энергиясы, шаттықтық энергиясы көбейіп, сол энергияменен фокусыңыз басқа жерге ауысқаннан кейін барып, сіздің проблемаларыңыз барлығы ол түкке тұрмайтындай болып қалады. Ол уақытша ғана, сосын жеңілді, оңай түрде шешілетін болады проблемалардың барлығы. Сол үшін назарларыңызды өздеріңізге бұрыңыздар, отношенияға бұрыңыздар. Барып, бірге ресторанға барып тамақ ішіңіздер немесе киноға барыңыздар, немесе саябаққа барып серуендеп келіңіздер, немесе тауға. Екі адам бір біріменен кездесіп, бір біріне махаббаттарын, сезімдерін бөлген кезде, екі жақтан да барлығы, проблеманың барлығы шешілетін болады оңай түрде. Сіздер жоғары вибрацияға көтерілесіздер. Жоғары вибрация деген ол благодарность, алғыстық, шаттық, қуаныш, махаббат, сезім, бақыттық деген сезімдер болады. Сол жоғары вибрацияменен сіздегі төмен энергияда жүрген проблемалардың барлығы оңай шешілетін болады.